Барлықтарыңа сәлем оқушылар, сіздермен бірге Қайыржан ағай, және бүгін бізде нағыз ұбт-да келіп жатқан бір электр тізбегіне қатысты контекстті талдап өтетін боламыз. Электр тізбегінде екі резистор параллель жалғанған. Бірінші резистордың кедергісі 60 Ом, екіншісінікі 40 Ом делінген. Енді айтады, амперметр жалпы ток күшін 8 амперді көрсетеді. Екінші резистор 0,5 литр су ішінде орналасқан. Яғни мында суды көріп тұрсыздар ғой. Біз айтады, су толық қызады деп есептеңіз дейді. Хорошо. Бірінші сұрақ, тізбектің жалпы кедергісі қандай? Айтылған, екі резистор параллель жалғанады дейді. Біз параллель жалғанғанда 1 бөлінген R жалпы тең болады 1 бөлінген R1 қосылған 1 бөлінген R2 еді ғой. Сонда мен осы жерден жалпы кедергіні өрнектейтін болсам, сіздерде R1 көбейтілген R2 бөлінген R1 қосылған R2 деген өрнек шыға салады екен. Сонда мен 60-ты көбейтіп 40-қа, және де 60 пен 40-тың қосындысы ол 100 ғой. Сонда 100-ге бөлетін болсам, менде 24 Ом деген жауап шыға салады екен. Яғни қанда бұл нұсқасында орналасқан жауап дұрыс деген сөз. Келесі сұрақ. Бірінші резисторға түсетін кернеу. Яғни қанда мына бірінші резисторға вольтметрді параллель жалғаған кездегі көрсететін шамасы дейді ғой. U1-дің мәнін сұрап тұр екен бізден. U1-дің. Енді оны қалай анықтаймыз? Бізде қарасақ, жігіттер, жалпы ток күшіміз ол I1 қосылған I2 болады, Енді біз Ом заңын білеміз ғой. Ол I деген ол U бөлінген R десек, кедергіміз қанша есе көп болады, сонша есе аз ток өтеді деген сөз, бізде артады кемейді арқылы. Сонда қараңыздар, бізде R1 кедергіміз 60, ал R2 ол 40. Яғни қанда 1,5 есе көп. 1,5 есе көп. Ал бүйтіп мен сызбаны салып алатын болсам, сіздерге сызба арқылы түсіндіретін болсам, мынау бізде R1 кедергі деп есептейік, мынау бір R1 кедергі, мынау R2 кедергі деп есептесек, мына жоғарғы жақпен қандай да бір X деген ток ағатын болса, төменгі жақпен 1,5 X деген ток ағатын болады. Не үшін? Өйткені 60-ты біз 40-қа бөлген кезде, ол 1,5 ғой. Қатынасы 1,5. Яғни қанда 1,5 есе артық деген сөз. Сонда кедергіміз 1,5 есе артық болатын болса, ол 1,5 есе кем ток күші өтеді. Сонда жоғарыға қарай X тоғымыз, ал төменге қарай 1,5 X тоқ өтеді. Сонда жалпы тоғымыз, мінеке қарасаңыздар, жалпы тоғымыз I1 қосылған I2 деп алатын болсақ, 8-ді біз теңестіреміз, біз 2,5 X-қа. Осы жерден X дегеніміз ол жалпы I1 ғой. Сонда 3,2 ампер шығады, 3,2 ампер шығады екен. 3,2 ампер. Енді біз U1-ді қалай есептейміз десеңіздер, U1 ол сендерде I1 көбейтілген R1. Яғни қанда осы 3,2-ні сендер 60-қа көбейтетін болсаңыздар, ол 192 вольт деген жауапты бере салады екен. Яғни қанда мына С нұсқасында орналасқан дұрыс жауап болып табылады деген сөз. Келесі сұрақ, екінші резистордағы ток күші қандай дейді. Енді біз жаңа тауып алдық қой, что ол мына бір сызбаны қайттан сызатын болсақ, мына жақ жоғарысы R1 болсын, төменгісі R2 болатын болса, жоғары жақпен біз таптық, что ол 3,2 ампер ток өтетінін. Ал жалпы келіп тұрғаны бізде 8 ампер болатын болса, оның 3,2-сі жоғарыға қарай, ал қалғаны бізде төменге қарай жүреді ғой. I2 деген ток күшіміз. Сонда I2 ол тең болып тұр, жалпы ток күшінен азайтасыңдар I1 ток күшін. Яғни I2 ол сендерде 8-ден 3,2-ні азайтсаңдар, қанша шығады? 4,8, 4,8 ампер деген жауап бола салады екен. Яғни қанда оны С нұсқасын қабылдайды екенсіздер. Келесі сұрақ. Екінші резистордағы қуаты қандай дейді? Екінші резистордың қуаты. Яғни екінші резистордың қуатын анықтау үшін сендер осы екінші резисторға түсетін кернеуді көбейтесіңдер дәл сол бір резистордан өтетін ток күшіне. Енді қалай анықтасақ болады? Давайте біз жалпы ток көзін анықтап алсақ қалай қарайсыздар? Жалпы ток көзі, жалпы. Ол сендерде I жалпы көбейтілген R жалпы ғой. R жалпы. Енді қарайық. Сонда біз жалпы ток күшіміз 8, ал жалпы кедергімізді біз бірінші есепте тауып алдық. Қарасаңыздар, ол 24 Ом шықты. Сонда мен 8-ді 24-ке көбейтетін болсам қанша болады? 8 32, соңында 2, 3,
8 2016 196 бола ма? 196 шығып кете ма? 196 вольт шыға салады екен. 196 вольт. Сонда бізде қараңыздар, ол екеуі параллель жалған ғой. Параллель жалғаған кезде бізде екі резисторға да бірдей тоқ көзінің, яғни кернеуі түсетін еді. Сонда мен P2 қуатты просто 192-ге көбейтемін мен екінші тоқ көзіміз ол 4-8. 4-8-ге көбейтетін болсам. Бізде қанша шығады? Былай есептеп жіберетін болсам, 192-ні көбейтемін 4-8-ге. Ол 921,6 ватт деген жауапты бере салады екен. Яғни қанда біздің екінші резистордың қуаты 921,6 ватт. Келесі сұрақ. Ең қызықты бір сұрақтардың бірі, екінші резистор 2 минут жұмыс істегенде судың температурасы қаншаға өзгереді дейді. Яғни қанда бізден айтатын еді ғой, что өткізгіштің бойынан тоқ өткен кезде, қандай да бір ай тоқ өткен кезде, жылу бөледі. Осы өткізгіш жылу бөледі. Сонда жылу бөледі, ал жылуды алатын не? Ол су ғой мына жердегі жылуды алатын. Сонда Q алған тең болады Q бергенге. Яғни алатын бізде су болған себепті Cm дельта Т теңестіреміз біз. Қандай жылу бөледі? Ол сендерде қуат көбейтілген уақыт десек. Енді қараңыздар. Біз мына жерде екінші қуатты аламыз. Неге? Өйткені екінші резистор ғана бізде осы бір суда орналасқан. Сонда қарасақ, дельта Т-ны анықтау үшін бізге керек нәрсе, екінші қуатымыз бізде 921,6 шықты. 921,6-ны көбейтіп 2 минут дегеніміз ол секунд бойынша 120 секунд. 120 секундты бөлесіздер. S бізде 4200. Және де бізде массасы қайда десеңіздер, судың көлемін берген. Енді мен сразу судың көлемін бейтсем, масса тең болады ρ көбейтілген V десем, 1000-ды көбейтетін болсам 0,5 көбейтілген 10-3 дәрежесі. 1000-ды 10-3 дәрежесімен кетірсем 0,5 килограмм шығады. Сонда мен мына жаққа жазады екенмін бөлінген 0,5 деп. Сонда менде қанша шығады? Дельта Т тең болады бізде 921,6-ны көбейтеміз 120-ға, бөлеміз 4200, бөлінген 0,5. Ол сендерде 52-де 66 немесе жуықтап 7 градус Цельсий деген жауап бола салады екен. Яғни қанда біздің мына бір С жауабымыз дұрыс деген сөз екен. Осымен біздің контекст аяқталды. Есептер түсінікті болды деген ойдамыз. Сіздермен бірге болған Қайыржан ағай, келесі кездескенше.